Эй, қазақ! Орыс тілінде сөйле! Қазақ тілінде мұт! Қазақ тілінің дыбысы шықпасын! Мұтып бара жатсың ба? Кім екенсіңді? А? Қазақ! Қазақ тілін мұт! Қазақ тілін... Вообще дыбысы шықпасын қазақ тілін! Түсініп тұрсың ба? Эй, қазақ! Орысша ғана сөйлес! Ассалаумағалейкум! Құрметті ағайындар! Сіз Азмас қазақша YouTube парақшасында қазір сіздің біздің арнамызда 1 минуттық видео болады. Ана Ресейдің орыстары әңгімелесіп жатыр. Тіл туралы қалай болу керек? Қалай дұрыс? Қай тілде сөйлесу керекпіз деген әңгіме. Осы туралы қазір әңгімелерін естіп алайық. Сосын Қазақстан бойынша қалай болып атқанын тоже сол туралы сөйлесеміз. Біріншіден біздің Азмас Telegram парақшамызға сізге жазылуға үлкен өтініш. Міне осы сілтемемен өте аласыз сол Telegram парақшамызға. Өзіге біз аз келгенде бір 3 жаңалық күн сайын саламыз. Ол жаңалықтар міне осы біздің YouTube парақшаларымызға кірмейтін жаңалықтар. Сіздерге осында үлкен өтініш, соған қосылыңыз сол Telegram парақшамызға. Сілтемесін видеоның астында да қалдырам, және бірінші тіркелген комментарияда болады. Ал біз ақырындап бастай берейік. Я уже давно выступаю за то, чтобы в любом общественном пространстве, начиная от детских садов и школ и кончая больницами, запретить самым жестким образом употребление всех языков, кроме русского. Любого ребенка-мигранта надо вышвыривать из школы, пока он не научится русскому языку. Если он на нем не может говорить в классе, пусть научится, потом приходит. Так же, как во всех коридорах больниц. Если я не понимаю, о чем говорят рядом со мной, их надо заставить говорить. Ну, если вы действительно хотите жить в России, если вы понимаете ценности, ну, будьте любезны, все-таки докажите это делом. И граждане России, новые, в первую очередь, должны выполнить свой гражданский долг по защите государства. Но что-то как бы не торопится. Я еще раз говорю. Должно быть запрещено общение на своих языках во всех публичных местах, то есть, вернее, административных. Это детские сады, школы, больницы, государственные учреждения. В них только русский язык. В России общение только на русском языке, в обязательном порядке. Если дети в школе мигрантов отказываются говорить на русском языке, значит, они ошиблись дверью. Если кому не нравится, вот Бог, вот порог. Міне, түсіндіңіз ғой, ағайындар. Ресей қазір осындай. Осы жаққа Ресей келсе, осындай болады мұн жақта. Қазақ тілімізді мұтамыз. Қазақ тілді запрещать етіп қояды сразу же. Орыс тіл ғана болады. Бәтті, басқа тіл болмайды. Мына хайуандар ешкімді сыйламайды. Мына хайуандарға ешкім керек жоқ. Мына хайуандар ешкіммен, ешкімді вообще адам деп ойламайды, орыс болмасан. Түсініп тұрсыз ба? Құрметті ағайындар, менің марқұм әкем, иманды болсын, Совет өкімет уақытында айтып жүрген, біз міне 10 қазақ отырсақ, біз қасымызда бір орыс болса, мен ана досыммен жай үй туралы, там жағдай туралы кішкене қазақша сөйлесем, ол есте сразу келіп айтады, сендер че вы там балякаете дейді. Говорите на русском, я вас не понимаю, дейді. Осылай болады. Құрметті ағайындар. Ойламаңыз, мұжыққа келіп, олар бізді қорғайды дегенде, іштеңке ондай болмайды. Мұжыққа келеді де, бұтшыттарымызды шығарады. Ол біріншіден. Екіншіден, міне ана орыстар бар. Қазақ тілін вообще менсінбей жүретін орыстар бар ғой бізде. Көп емес, но бар. Оларға немене жетпей жатыр оларға. Былай қарағанда, былай ойласақ. Қазақ тілі көп керек пе оларға? Жаңа дүкенге кірдің, автобусқа кірдің, мына мен анау керек, анау керек дегенде. Сөздер аз, керек сөздер аз. Олармен ешкім ана мәдениет туралы, театр туралы, поэзия туралы, олармен ешкім әңгімелескісі келмейді ғой ол туралы. Жаңа дүкенге келдің, бірдемені сатып алу үшін. Там, допустим, біргана КСК-ға келдің, ЦОН-ға кірдің. Аз-аз керек сөздер. Сонда жаттағысы келмейді. Сонда менсінбейді. Түсініп тұрсыз ба? Қазақ,
осы жаққа орыстар келсе, ана совет үкіметі сияқты. Бізде осындай премьерлер ба болды уже 70 жыл болды сондай. Қазақты бычытын шығарады. Тілімізді, тарихымызды бәрін бычытын шығарады. Осыны ұмытпау керекпіз. Қазіргі орыстар Ресейде міне осындай. Осындай. Ешкімді сыйламайды. Ешкімді менсінбейді. Ешкімді адам демейді. Осыны ұмытпай жүріңдер. Кім ойлайды, ау, Россия деп, Россия, Америка жаман. Наларды тыңдап алыңыз, тағы да бір рет. Бұлар пропагандистер, бұл федеральный каналдарда жүретін программалар. Түсініп тұрсыз ба, орыстарға бәрін айтып атқан сөздері міне мынау. Путинский пропагандасы. Так что, кішкене, кішкене, өз-өзіңізге келіңіз. Ойланыңыз, қалай болады екен. Өз пікіріңізді осы видеоның астына жазып жіберіңіз. Бүгінгі бағдарлама осымен аяқталды. Сіздермен бірге болған Сулы, Азмас қазақша. Барлықтарыңызға сау-саламат, салам алейкум, аривидерчи.